Арадан 20 жыл өткеннен кейін ұстазын саябақтан көріп қалады. Ассалаумағалейкум, ұстаз. Уағалейкумәссәләм. Тандыңыз ба? Жоқ, танымадым. Осыдан қанша жылдар бұрын 5-ші классым болса керек, класста сіздің сағатыңызды ұрлап алып едім. Сонда барлық оқушылардан сұрап шықтыңыз, бірақ ешкім мойындаған жоқ. Болмаған соң тақтаға шығардыңыз да бәріміздің көзімізді жұмып қалтамыз тексердіңіз. Сол кезде менің қалтамнан таптыңыз. Бірақ ешкімге жария еткен жоқсыз. Сол сәттен бастап мен біреудің затын алмайтын болдым. Сонда ұстаз, сонда сен бе едің дейді. Шәкірт, сонда сіз білмедіңіз бе не? Ол кезде мен өзімде көзімді жұмып тексерген едім. Біреудің көңілін қалдырып алмайын, немесе біреуге өзімнің көңілім қалып қалмасын деген ниетпен. Қараңыздаршы, неткен даналық. Ал қазірше біреудің тырнағының астынан кір іздейміз. Тапсақ, жұртқа жария етіп мақтанамыз. Жамандықтың емес, жақсылықтың жаршысы атанып жүрейік.